Қытайда болған жер сілкінісінің ілеспе дүмпулері Алматы мен Алматы облысы тұрғындарына әлі де сезілуде. Үреймен жүрген жұрт қауіп-қатер қайталана ма деген қорқынышпен жүр. Өйткені кей тұрғындардың баспаналарында жарықтар пайда болған. Ал сейсмологиялық орталықтың мамандары мегаполис аймағында жойқын жер сілкінісі болмайды деп сендірді. Өткен түні болған леспе дүмпулер Талғар қаласының тұрғындарын шырт ұйқыдан оятқан. Көпқабатты тұрғын үйдің жұрты жапа тармағай қауіпсіз жерлерге қаштық деп отыр. Өйткені Алматыдағы 5 балдық зілзала қайталана ма деген қауіп басым дейді. Тіпті кейбір үйлердің қабырғасында бұрыннан пайда болған жарықтар бар екен. Қуаты күшті дүмпулерден кейін қабырғалар шыдас бермей ме деп алаңдайды. Ұйықтап жатқанбыз. Бір уақытта жаңа төсек жаңағы жылжып бірден бері сөнген. Жұбайым айттым. Осындай жер сілкініп жатыр деп. Сон тұрдық. Турдукта сол ана жерде әлгі қауіпсіз деген жерге барып тұрдық сол. Енді қайтеміз енді басқа тұратын жер жоқ енді. Тұрамыз енді. Сонымен бірге қалаумағындағы өзге де тұрғын үйлердің адамдары қазір қорқынышпен жүр. Өйткені мұнда да жер дүмпуінен кейін баспаналарында жарықтар пайда болыпты. Зерделі ықшамауданындағы 4 қабатты тұрғын үйлердің кіреберістерінде дәл осындай жарықтар пайда болған. Сонымен бірге берік қабырғалардың өздері жер сілкінісінен кейін дәл осылай ажырапты. Связующий ригель ол жоқ болып тұр. Көрдіңіз бе? Даже мына жерде связующий ригельде обычно болмайды трещина, а мына жақта прям трещина болып тұр. Предположительно менің мойым где-то 3 балдай болған кеше. 2.02 деп болған. Ал сейсмологиялық бақылау орталығының мамандары болса, мегаполисте жойқын жер сілкінісі болмайды деп сендірді. Бірақ өзге елдердегі жер сілкінісінің ілеспе дүмпулерінен қорқудың қажеті жоқ дейді. Ол ілеспе дүмпулер ол табиғи тән геологиялық құбылыстың салдарынан болатын дүмпулер. Ол дүмпулердің кейбіреуі күші жағынан сезілуі мүмкін. Мүмкін Талғар қаласында болған жер сілкінісі деп сол леспе дүмпулердің әсерін айтып жүрген шығар. Комиссияның отырысы тұрақты түрде өтіп жатыр. Солардың шешімі бойынша Алматы қаласы мен Алматы өңірі өңірінде сейсмикалық жағдай қалыпты деп есептеуге болады. Сонымен бірге мамандар шетелде болатын жер сілкіністеріне болжам жасай алмайтындарын жеткізді. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.